Саламатсыздар ма, бірінші сынып білім алушылары. Математика пәнінен онлайн сабағымызды бастаймыз. Сабақтың тақырыбы ақша, теңге, монеталар. Сабағымыздың мақсаты 1 теңге, 2 теңге, 5 теңге, 10 теңге, 20 теңгелік монеталар мен әртүрлі амалдар орындау. Алған білімдерді оқушылар өмірде қолданады. Күнделікті өмірде ақша, монета, теңге, заттың құны сөздері қолданылады. Ақшамен қажетті заттарды сатып алуға болады. Ал монета заттарды сатып алу үшін металдан жасалған ақша. Теңге Қазақстанның ұлттық валютасы. Монетада жазылған сан оның құнын білдіреді. Балалар, қазір назарымызды бейне жазбаға аударайық. Адамдарға күнделікті өмірде әртүрлі заттар керек. Олардың бірқатарын дүкендерден, дәріханалардан және сауда үйлерінен сатып аламыз. Сатып алу ол өз ақшаңды дүкендегі заттарға айырбастап алу. Қазақстан Республикасының ұлттық валютасы теңге, ақша қағаз және металл болады. Қағаз ақшаларды купюралар, ал металл ақшаны монеталар деп атайды. Біз бүгін металл ақшалар, монеталар жайлы айтамыз. Біздің мемлекетімізде 1, 2, 5, 10, 20, 50 және 100 теңгелік металл монеталар бар. Монетаның құны номиналы деп аталады. Номинал неғұрлым жоғары болса, монета соғұрлым құнды болады. Демек, қазақстандық ең құнды монета 100 теңге. Балалар, білімімізді толықтыру мақсатында сабағымызды ары қарай жалғастырамыз. Қазір салыстыру жұмысын жүргіземіз. Бірінші әмиянда 5 теңгелік монета бар. Ал екінші әмиянда 10 теңгелік монета бар. Балалар, қане салыстырайық. 5 теңге және 10 теңге. Жақсы балалар, дұрыс жауабы 5 теңге кем 10 теңгеден. Келесі әмиянда 10 теңгеден 2 монета бар. Ал екінші әмиянда 20 теңгелік 1 монета бар. Балалар, қане салыстырамыз. 10 теңгеге 10 теңге қосқанда 20 теңге болады. 20 теңге мен 20 теңгені салыстырамыз. Жақсы, дұрыс жауабы 20 теңге тең 20 теңгеге. Келесі әмиянда 1 теңгеден 5 монета бар. Екінші әмиянда 2 теңгелік 5 монета бар. Салыстырамыз. 1 теңгеден 5 монета ол 5 теңге болады. 2 теңгеден 5 монета 10 теңге болады. 5 теңге кем 10 теңгеден. Келесі балалар, дәптермен жұмыс жүргіземіз. Дәптерімізді ашып, берілген тапсырманы жазып алайық. 3 теңге қосу 1 теңге. Қосу 4 теңге. 3 теңгеге 1 теңгені қосқанда 4 теңге. 4 теңгеге 4 теңге қосқанда 8 теңге болады. Келесі 4 теңге қосу 1 теңге. Қосу 1 теңге. 4 теңгеге 1 теңге қосқанда 5 теңге. 5 теңгеге 1 теңге қосқанда 6 теңге болады. 2 теңге қосу 3 теңге.
қосу 2 теңге. 2 теңгеге 3 теңгені қосқанда 5 теңге болады. 5 теңгеге 2 теңгені қосқанда 7 теңге болады. Жарайсыңдар балалар. Ары қарай біз сабағымызды бекіту мақсатында қанша монета қажет ойынын ойнаймыз. Қазір балалар 10 теңге алу үшін 2 теңгелік қанша монета қажет? Қане, бәріміз бірге санайық. 2 теңге қосу 2 теңге 4 теңге болады. 4 теңгеге 2 теңге қосқанда 6 теңге болады. 6 теңгеге 2 теңге қосқанда 8 теңге болады. 8 теңгеге 2 теңге қосқанда 10 теңге болады. Олай болса, 2 теңгелік 5 монета қажет екен. Келесі тапсырма. 20 теңге алу үшін 10 теңгелік қанша монета қажет? Қане, бәріміз бірге есептейміз. 10 теңге қосу 10 теңге 20 теңге болады. Олай болса, 10 теңгелік 2 монета қажет екен. Келесі, 20 теңге алу үшін 5 теңгелік қанша монета қажет? 5 теңге қосу 5 теңге 10 теңге болады. 10 теңге қосу 5 теңге 15 теңге. 15 теңге қосу 5 теңге 20 теңге болады. Жарайсыңдар балалар. Келесі үй тапсырмасын мұқият тыңдап алайық. Қалам және тәтті кәмпит. Осы 2 затты сатып алу үшін мына көрсетілген теңгелерді, монеталарды қолданып, бірнеше тәсілдерді жазамыз. Қалам 30 теңге. Мысалы, 20 теңгеге 10 теңге қоссаң, 30 теңге болады. Ал 10 теңгеліктер мен 5 теңгеліктерді, 5 теңгелік монеталарды қалай қолданып 30 теңге шығаруға болады? Және тәтті кәмпит 50 теңге. 20 теңгеге 20 теңге қосқанда 40 теңге, 40 теңгеге 10 теңге қосқанда 50 теңге. Осылай 20 теңгелік, 10 теңгелік, 5 теңгелік монеталарды пайдаланып, бірнеше мысалдар жазасыздар. Сау болыңыздар балалар.